Біреуің көсемсің, біреуің шешенсің, біреуің өсерсің, біреуің өшерсің. Жас маман еді ғой деп қатесін кешерсің, енді бірін артынша ұмытып кетерсің. Кім келіп, кім кетпеген үкімет бұл? Министрлер кабинетіндегі биылғы ауыс түйістерді бір шолып шығайықшы. Ауыз түйіс десе түн ұйқысын төрт бөлген, бұл үкімет биыл мың құбылып, мың өзгерген. Я не ем мясо, я не ношу мех, я не пользуюсь косметикой, которую тестировали на животных. Ет жемейтін, тон кемейтін экология министрінің елде өзгертем дегені көбе тәубасты. Бірақ Бекешевтен қалған кейіктерін шулатты, абайдағы өрт жапшас министрді жылатты, ақыры Сүлейменова қызметінен кетіп тыныштық тапты. Ситуация в Абайской области. Вчера первичные сообщения мы получили от комитета лесного хозяйства. Дегенмен абай өртінен соң нағы жыларман күйге түскендердің бірі бұрынғы төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин. Президент апаттың ауқымы туралы қате болжам жасалды, салдарынан қызыл жалын аумағы артты деп генералды отставкаға жіберді. Қазір оның қайда, не істеп жүргені жайында мәлімет жоқ. Ал Жамбылдың әкімі болып журналистердің сұрағына жауап беруден жалтарған, өңірдегі қуаншылықпен әбден сынға қалған Нұржан Нұржігітов басқа емес, жаңадан құрылған су шаруашылығы және ирригация министрлігіне келгенде халықтың көкейінде сұрақ көп еді. Оны білетіндер былай деп түсіндіріп жатыр. Ол адам біздің сол су мекемелерін де біледі, жағдайын да біледі, су қайдан келіп, ол қалай шешілетінін де біледі. Өйткені Қырғызстанға барып, өзі су жөнінде біраз әңгімелерді өткізген адам. Жалпы биыл үкіметте жаста болса бас болатын кадрларға басымдылық берілгенді. Бірақ бұл кадрлар көп тұрақтамады. Президент сайлауы кезінде шапалақ соғыңдар деп көзге түскен Асхат Оралов та қызметінен босатылды. Меніңше кейбір жерде тәжірибе жетпей қалды ма деп ойлаймын. Енді оларды қатты сынауға да болмайды шығар деп. Жалпы жастарға мүмкіндік беру керек, бірақ мүмкін тура сондай жастарды аздап пісіру керек пе, жеткізу керек пе. Ол жағын білмедік, бірақ үкіметке биыл тәжірибесі бар, бұрын министрлікте жап-жақсы қызмет атқарғандар да қайтып келді. Мәселен, кезінде сөзінен авария болған Светлана Жакупова енді Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің. Ал Мәскеуге барамын деп ана тілін ұмытқан Тимур Сүлейменов ұлттық банктің тізгінін ұстады. Сұрағыңызға рахмет. Орысша жауап беру рұқсат етіңіз. Әрине, бұл биыл болған үкіметтегі ауыс түйістердің бір парасы ғана. Сыртында қанша жыл бір өңірді басқарып, заңды демалысынан кеткен Даниал Ахметов, ел жұрт жақсы білетін Алтай Көлгіновтерде орнын босатқалы хабарсыз. Ал қызметіне жаңа кіріскен кадрлардың жұмысына қандай да бір баға беру ерте дейді білетіндер. Ол жағы енді уақыт еншісіне қалды. Нұрай Құрақбай, Олжас Шынаспаев, Руслан Абелдинов, Еуразия бірінші арнасы.